Черкестан сөйлейм, күнекші болсын байлы радио тыңлаушылар, эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылайымыз «Юреклерді яшайды» деген радио беруімізді. Ұлы аталық қауғадың ауыр, қайғылы еллары ерек кеткен болсалар да, еңгуге мүлетімізді, қыралымызды еткерген егіт батырлеріміздің атлары ойтылып мұтылып қалмаға тиіслету. Бүнгі хабарымызды сонда егіт ердесіміз ақында бардырғымыз келеді. Әлімнің ұлы Қылышкерей Булгаров өз заманның егіт әдемлерінің бірісі болған. Ол дүниядан кешкенлі бірге 8 заман болған үшін оның ісілері батырлігі ақында сөйлеген есіл білгенін сүйеміз. Иконхақ ауылының бұлғар тұқымының егіт ясы әлі балалай лөчік болғыс келетін еді. Сөйтіп, есейген заманда сол яслығында еткен мұрады ақында көп хабарлаған. Көкте қанат қақпай ұшқан құслардың еркінлігі мен самолеттің ұшуын теңлестіріп білген. Еште сол мұрат оның алдындағы әскершілік жолында белгілеген болыр. Света мне янларда, то с ян ктавомызды, спесилық мадеп аталған ктавомыз, ескеру ктар бликун колок, ақтанан заманда, сонда бликун біргесек білдіруелер сіздің атаңыз ақында язылған бұл ктапқа. Элбетте, адемлер, халк, милет, крал, осын, өз күлі тұрған адемлер, өздерін батырлерін білмей керекілер. Со егіт адемлердің санында сіздің атаңызда болған, ол Ленинградты қоршалауда, Ленинградтың блокада заманында бірінші күнін алып қауға еткен қыралымызды қоршалаған. Соның ақында қадай ескерулеріңіз қалған, незат айтпан ойларыңызды. Мен білемін, ол әлі кішкі бала болып атланған қауға сотуын, қайтып басланған оныны әскершілік жолы. Атам лөчік бұл мамырат еткен еді. Абыл школасын құтылғанлай, қағытларын керастырып, өзінің ясын өстіріп, Таганроктың авиация училищесіне берген. Ама ясы етпеген себептен қағытларын қайтардылар. Там мұратына ет алмады. Әлі школды оқыған заманнан мұрат етеді аң болын. Лөтшік болма деп. 1940 жылдың сентябрь айында атамды қызыл әскерге шақырғанлар. Ярастырылған қағытларыман 18 ясына ясында еді, а өзі 17 ясына да толған еді. Қызыл әскерге кетеді, Ленинградқа түскен. Ленинградта орналасқан воинский частьке түскен. Полковой школаға ібергенлер. Сол полковой школада оқыған заманында ердеслерімен де расқан болған. Ладога көлдің янында тұратан болған екі учебный полк. Бір столовыйда ашшытан болдылар. Сонда ашып шығы атырғанда ақам біреу артынан келіп артынан көзін емады. Бұрылып қараса Алексей Кругляков адыға білден. И тағда екінші абазаттан Мұхап Ионов бандар асадылар. Бек сүйінгенлер, бек қуанғанлар, қауға басланған, басқа фронтларға түскен, екі-мекі расқан еқылар. Алла тала бұйыртқан ек, екеуде қауғадан қайтпадылар. Мен ол жолдасларымды мұтияқ тұман деп атам сүтіп айтатан еді. Амына Ленинградта бірінші күннен алып болған дейсін. Ақ хабар айтатан едім өз Ленинградтың ақынан? Атамды сол қауға басланғанда сол Ленинградқа наларды неткенлер. Ленинградқа орнастырған. Әкелгенлер сонда. Ленинградты қоршалау үшін соғыслар немесе фин әскершілер мен әскершілік блокадасы еңді қиынлы ем ауыр шақлардың бірісі болды. 1941 елдің 8-ші кейік айынан алып, 1944 елдің қаңтар айына дейін барған қоршалау соғыслар 872 күн барғанлар. Сол саулай күнлерде бізім ердесіміз 43-ші зенит артиллерия бригадасының разведка бөлігінің тамадасы болған. Сонда еткен егітілігі үшін батырлық қоршалау үшін Қылышкерей Булгаров Ленинградты қоршалау үшін медальмен сауғаланған.
Бек қатты, бек суық еді. Екі яқтан да кеше күндіз бомбалаулар, атқышлаулар тоқтамай таң етілер деп атам айтқаны есімде тұрады. Яңы келген екі яс әскершіді бомба атылудан тасаланыңыз деп атам өзі мінген көтерілген наблюдательный пунктқа өзі көтерілген. Ана топтың атылған несі сонан ұшып түскен. 5 метрлік биіктен сонан ұшып түскен. Ауыр яраланып басына госпитальге түскен. Бір айдан соң тағы да өзінің разведка бөлігіне қайтқан. Азат айта таңдым, затты хабарлар айта таңдым, қабылардың ақылынан сол үлкен блокада, ең қиын заманлар, сол заманларда бұл блокада да болған, көп көрген, көп неткен дейді, көп затқа шыдаған, затты хабарлар мұнде айта таңдым, қабылдан соң оларда? Қабыға, атам қабыға ақында айтпаған амайтан еді. 42 қайта айтқан. Бірінші кере радиовещаниеден Батыр Байысов келгенде, интервью алма деп. Екінші кере Адыхабы район мәдениет үйінің басшысы Любовь Алексеевна Мацукатова 50 жылдығына, иконаталық қауғадың 50 жылдығына стендлер етпе керек. Ақаңыз, бізім районда құрысызың ақаңыз болған 900 блокада, қауғадың 900 блокада, Ленинградтың 900 блокадасында деп бұйрық беріп, біз атамызға барып, тілеп, сол заманда айтты бізге. Оның алды айтқан? Айтқан жоқ. Сол айтқанлары атам сол қалды бізде. И сол айтағым бізге сол айтты. Аттем, мен, сіңілім айтқанларын жаздық. Атамыз ауырды. Айдан артық ауырып ятты. Есіне түскен көрген затлары. 1942 жылдың декабр айында атамды штаттың полкына шақырғанын артты, штатқа шақырғанын артты, пакетті әкетпей керек деп майор Смирнов пакетті қолына сылатқан. А киімлері бек осал болын. Блокада жоқта киіміне нетілінген. Сентябр айда басланған блокада. Налар со ана дене киіммен қалғанлар. Шинель, фуражка басқарында. И соны әкетпей деп бұйрық береді. Баряқ жерім бір үш шақырым қадым жер еді. Бараңын қар күрттік. Соңы жоқтай көріп, соңы бөлақ туына елдің, соңы бөлақ туы деп. Сөйтіп еткен, штабқа несіне еткен, кірген сол. Маңғаз ақопқа кірген, сол пакетті берген нейім беті күптей олып сіскенді, беті қолы. Ана келгетікім үсі он. Госпиталге жатқызғанлар. Ару болғаннан соң тағы өзім отделениесіне қайтқан. А еңу күнін ол қалай елікқанды? Еңу күнін атам Забайка стифронт қабаря тұрған поездді елікқанлар. Японский милитаризм мен қауғатпеге деп баря тұрған елді. Мен білемен, сізді оға қиын болатанын сөйлемеге деп айтасыз, қауға қында айтпайтан деп. Ама ол қауғадан соң, неше бір елден соң ол Ленинградқа? 1968 елді. Атам председатель райпотреб союза болып құлғы деттан еді Адыхабылде, районы центр Адыхабыл, сонда құлғы деттан еді. И Мурманский областке Кандалакша командировка барма керек. Келгенде айтқан сөйтіп, сонда командировка Ленинградта да тоқтарман, қауғыт кенерлерімді қара көрірмен деп сөйтіп үйден шыққан, сөйтіп Ленинград поезд келіп вокзалға тоқтаған. И жоқ, аяқларым жүре алмады, дейді. Артына поезд кірген. Түсалған жоқ, поездден түсалмадым, дейді. Ленинград, блокадалы Ленинград
көзім алдына келген. Көз алдына блокадалы Ленинград келген. Көзім алдына блокадалы Ленинград келген деп үсті танеді. Еңу күнін елқаннан соңында Қылышгерей Булгаров тез оқ туған юртына қайтпайды. Оның әскершілік елі бітпейді. Ол совет Япон қауасында қатынасады. Қылышгерей Алим ұлы ПВО әскерінің Забайкал фронтының зенит артиллериясының взводының башысы болған. Тек 1946 жылдың тамыз айында ол туған юртын табады. О қалғадан қалғақ тұрмай тезе үйіне күйі өйіпте анады қалғада барған орыс. Японский қалғада да болған 1946 жылдың 22 июнінде үйге қайтып кен. Үйге қайтып келген бір айдан соң август айында Иконхалский райком, партия райкомына құлыққа шыққан. Сонда құлық өтіп басылаған инструктор болып орхатела. 1947 жылда Ставрополь край партшколаға оқымаға ебергенлер. Оннан қайтып келгенде екінші секретар, Конхалский райком партияның екінші секретар болып құлық өткен. Сонда құлық өткен заманда екінші секретар болып Зойымнамен бірге құлық өтеметті. Зойыбын айтады. Міне сенде оқуыңды құтылып келдің, сеті. Сенде болып, менде оқуыңды құтылған заманда, сенің ақаң маға ярдам етті, барып келіп, областной библиотекада құлық өтеді әнім. Мені заведуші етіп, Адыхабский районный библиотека, сен ақаң салған. Мені жақтыман ақаң еткенін. Өзі бір класта да оқығамыз. Ең ару оқытан класымызда сен ақан Қылышгерей еді деп Зойыбына соны айтып тұратан еді. Сол заманларда папасы екінші секретар болып құлық өткен заманларында Фатима Жысқақымына язады 2005 жылда газетке. Алау қоңысым Қылышгерей ауылдасыларына, білгенлеріне, танығанларына игілік етпей шалысып яшады. Бұл сөзлі болмас үшін өз яшауымда бұл әдем мен айқасулы болғанымнан бір ярқын көрініс келтірейім. 1958 жылда мен Черкес педучилищесін құтылғаным, ақында диплом алып қайтқанымда Қылышгерей партиядың Адыхабль райкомының секретары болып құлық ететін еді. Бір күн Адыхабльге барғанымда Қылышгерей мен араса қойдым. Не етіп бұйырсын деп менен сұрады. Мен училищеде құтылып қолыма диплом алғаным ақында айттым. Саға енді құлық керек деп тұрсың тағы деп сұрады. Өзің оқыған Иконхалық ауыл школасына барғым келе ме деп. Мен үндемей басымды төмен салдым. Қай заманда да айтқанын еріне еткеріп білетаған Қылышгерей, менің бақтымды белгілеуде қатынасқанын бүгінде мұтай алмаймын. Жатқан жері ярық болсын, 1959 жылдан алып, тиесілік мүшайылға шыққанша, туған ауылымның школасында құлық еткенмен. Мендей көплерге осы игі адамның ақыл сөзі де, сезімді жардамы да керектілер. Оның атынан жазған айтылдыңыз, Батыр Байысып, радиоға бетімі алған бұры, бетірі алған бұры, соңында газетадың бетлерінде шығарған. Не зата мен дұлар, олар мазаттынақтан бөлісі тайында таңыз. Батыр Байысы, ақамақынан бір әрі өтіп жазған. Света Атан Қылышгерей Булгаровты тек районда туыл областымызды де танымайтаған, сыйламайтаған әдем. Йоқ болар. Адыхабль районының басшылаушы орныларында құлық ете тағанда, ол Ленин жолы газетасымында айқаса таған еді. Газетамыздың бетлерінде партия, хозяйсталық құрылыслар бойынша онымен хабарласулар орнастыра таған еділер. Қылышгерей қайдай сұрау бойынша да сөз қозғалса, мәселеді терең білуін, қайсы істі де еріне еткеріп бажаратағанын көрсетті таған еді. Міне сосындай, сыйға тиісілі, көрнекілі, үлгі алмаға болғанды әдемдер бар бізім халқымыз арасында. Олардың атлары өмірлерге, несілердің есілерінде, айтқан сөзлерінде, ескерулерінде яшамаға тиісілілер.
юлдаслар, сонуман юреклерді яшайды деп аталған радиоберуіміз соңына келді. Біз сізбен аманласамыз, яхшылықпан қалыңыз.